Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Аяла. Бүгін небәрі 15 минутта жасалатын шоколадты маффиннің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен құрғақ ыдысқа 3 жұмыртқаны жарып аламыз. Одан кейін 100 грамм қант қосамыз. Енді жұмыртқа мен қантты миксерлейтін боламыз. Осындай аппақ көпіршік күйге жеткенше миксерлейтін болсаңыз, маффины воздушный болатын болады. Одан кейін маргаринді ертіп қосатын боламыз және жақсылап тұрып араластырамыз. Майдан кейін 1 қасық разрыхитель қосамыз. Ол болмаса соданы қолдансаңыздар да болады. Разрыхитель қосқаннан кейін жақсылап тұрып миксерлейміз және одан кейін 60 грамм какао қосып тағы да миксерлейтін боламыз. Барлығы жақсы араластау деген кезде шетінен ұн қосып миксерлеп отырамыз. Осындай масса шығатын болса, демек маффины дайын. Дайын болған массамызды формочкаларға салып шығамыз. Және көп толтырудың қажеті жоқ, өйткені көтерілген кезде жан-жағына төгіліп қалуы мүмкін. Және мен қосымша мұздатылған смородинаны қосатын боламын. Оның орнына кез келген жидекті қоссаңыздар да, қоспасаңыздар да болады. 180 градуста шамамен 20-25 минутта пісетін болады. Дайын болған маффинді кез келген түрде әсемдесеңіздер де, жай осылай қалдырсаңыздар да болады. Видео ұнаса лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.